Жамбылдағы Жарлысу ауылының халқы 3 жылдан бері таза ауыз суға жарымай келеді. Өткені 400 миллион теңгеге тұрғызылған су сору стансасы сапасы салынған. Салдарынан құбырдан су шықпақ түгілі тамшы да тамбай. Тұрғындар бұған өз міндетін ат үсті атқарды деген мердігердігін әлайды. Айтуларынша 3 жыл бұрын іске қосылған нысан 3 айдан кейін істен шыққан. Ал аққан суы ащы болып құрамынан адам ағзасына зиянды химиялық элементтер табылған. Тексере келе тендерді ұтқан компания ұңғыманы терең қазбаған анықталған. Ауылға су тамшы болғаны 21-ші ғасыр бәленбай миллиард ақша бөлінгеннен кейін халық қалай жемесе жыламасқа ия мына орасы ғой 21-ші ғасырда шетелдегілер біз кнопканы басып су ішіп отыр ғой біз шелекпен тасып жүрміз әлі баяғы апаларымыздың аталарымыздың ешекпен арбамен тасып жатырмыз. Қазір тіршілік нәрінен торыққан 200 түтін ескі стансадан су ішіп отыр. Күніне 4 сағатқа ғана беріледі. Ал әкімдік ауылға су жеткізуді мойнына алған серіктестікті сотқа берген. Келісімшарт бойынша компанияның 5 жылдық кепілдігі бар. Сондықтан олар екі жерден ұңғыма қазуға кіріскен. Бір айдың төңірегінде нақты уже шешім судың бары жоқтығында ары қарай су жоқ болған кезде ары қарай қадамымыз жөнімізде су 200 метрге жеткеннен кейін ғана айта аламыз енді нақты шешімді.